Алдыңғы сабақтарымызда біз бұл мәтіннің 5 бөліктен тұратынын айтқан болатынбыз. Солардың біріншісімен таныстық. Әрі ол 4 мәселе. Яғни Аср сүресінде келтірілген 4 мәселе. Содан кейінгі екінші бөлігі ол 3 мәселе. Яғни таухидтің түрлері. Таухидтің 3 бөлігі. Және осы 3 мәселе мен 3 негізді шатыстырмау керек. 3 мәселе бұл бөлек. 3 негіз бұл қабірде қойылатын 3 сұрақ. Ал бұл жердегі 3 мәселе қысқаша. Оның біріншісі Аллаһтың Раббылығындағы және есімдері мен сипаттарындағы бір құдайшылық. Бұл бірінші мәселеде автор Аллаһ оны рахымына бөлесін. Аллаһтың Раббылығындағы және есімдері мен сипаттарындағы бір құдайшылықты атап, Аллаһ бізді жаратты деді. Яғни ол жаратушы, бізді ризықтандырды деді. Яғни ол ризық беруші, әрі бізді өздерімізге тастап қалдырып қойған жоқ деді. Яғни бұйрықтар мен тыйымдарсыз қалдырып қойған жоқ. Алайда ол бізге елшіні жіберді деді. Екінші мәселе бұл Улухия таухиды. Яғни Аллахқа ғана құлшылық ету. Оған ешкімді серік қоспау. Аллах өзіне ешкімнің серік қосылуын ғибадатта разы болмайды. Мейлі ол пайғамбар болсын. Мейлі ол басқа оған жақындатылған періштелер болсын. Не басқалар болсын. Ал үшіншісі ол ширкпен және ширк жасаушыларға қатыссыз болу. Яғни әхлі суннаның мұсылман еместермен, кәпірлермен қарым-қатынасындағы орташылдығы ашылатын мәселе. Яғни мұсылман адам қалайша яхудимен, насранимен, христианмен, мәжуспен, отқа табынушылармен, басқалармен, басқа кәпірлермен қалай қарым-қатынас жасау керек деген мәселе. Кәпірлермен қарым-қатынас жасаудағы адамдар, мұсылмандар, үш топқа бөлінеді. Олардың екеуі шектен шыққандар, және біреуі дұрысы орташыл топ. Бірінші жақтағы мұсылман еместерге қатысты шектен шығушылар, оларға қатысты өлтіру, олардың мал мүлкін тонау, алдау, олардың құқықтарын бұзу сияқты іс-әрекеттерімен және осындай қатынастарымен ерекшеленеді. Және олармен ешқандай келісім шарттарды орындамайды. Екінші шектен шығушы топ олар мұсылман еместермен араласып кетеді. Және олардың бірі сияқты солармен қарым-қатынас жасайды. Яғни олардың мейрамдарында, мерекелерінде, рәсімдерінде, тіпті діни рәсімдерінде соларды құттықтап, солармен бірге болады. Киімді солар сияқты киеді. Іс-әрекеттерін солар сияқты жасайды. Және орташыл әрі дұрыс топ, бұл ахли сунна, яғни сүннеттің иелері ұстанатын дұрыс қарым-қатынас. Ол адамның, мұсылман адамның, кәпірлердің, мұсылман еместердің рәсімдерінде, мейрам мерекелерінде қатыспайтында, бірақ сонымен қоса оларға қатысты құқықтарды да бұзбайтында, шектен шықпайтында. Ол олармен арасында болған келісім шарттарды орындайтында. Сондай-ақ бізге мұсылмандарға олармен сауда-саттық мәселелерінде, басқа да дүниелік мәселелерде қарым-қатынас жасауға болады. Әрі оларды таухидке шақыруымыз керек. Және оларды таухидке шақыру бұл уәжіп, міндетті болады. Сен Аллаһтың нығметінде, дінінде бола тұра, олардың жаңа жылдарымен, олардың діни мерекелерімен оларды қалай құттықтайсың? Олай құттықтауға болмайды. Өйткені олар кәпірлердің мерекесі. Яғни оның осы сөздермен, саған осы жаңа жыл
құтты болсын деген сөздермен ол осы жаңа жылда сен өзіңнің күпірлігіңде бақытты бол, құтты бол, берекелі бол деген мағынаны білдіреді. Сондықтан да олай айтуға болмайды. Сен бұл жаңа жылда саған хидаят берсін, тауфик берсін деп. Бұл жаңа жылда сен Аллаһтың дініне келмесең, таухидке келмесең бақытсыз боласың. Оны таухидке шақыру керек. Сондықтан да біз орта жолды ұстануымыз керек. Яғни мұсылман еместерге қатысты оларды өлтіру арқылы, оларды тонау арқылы, оларға алдау арқылы, олардың құқықтарын бұзушылармен де болмауымыз керек. Ондайдан бізді Аллаһ аулақ етсін. Тура сол сияқты біз олардың мерекелерінде, рәсімдерінде бірге араласатын, бір-бірін сонымен құттықтайтын, өзін солардың бірі деп көретіндермен де бірге болмауымыз керек. Яғни біз орташыл сүннеттің иелерінің орташыл тарапында болуымыз керек. Яғни мұсылман мен мұсылман еместерді міндетті түрде ажыратуымыз керек. Мұсылмандарды өзіміздің сүйіспеншілігімізбен ажыратуымыз керек. Ал мұсылман еместерді олардың дініне қатысты біздің қатыссыздығымызбен, олардың істеп жатқан күфірлерін және басқа да нәрселерін жек көрушілігімізбен ерекшеленуіміз керек. Бірақ бұған қоса олардың құқықтарын бұзуға болмайды. Ал мұсылман адам олардың арасын, мұсылмандарды олармен ажырата алады ма? Әрине ажырата алады. Өйткені Яхуди мен христианның арасын ажыратуға болады ғой. Олардың арасындағы айырмашылық олардың сенімдерінде, киімдерінде, діни рәсімдерінде бар. Тура сол сияқты бізде мұсылмандар мен мұсылман еместердің арасын ажыратуымыз керек. Бірақ бұл деген сөзіміз оларға қатысты біз зұлымдық жасауға, құқықтарын бұзуға болатындығына нұсқамайды. Және біз тура сол сияқты олармен араласып, солардың бірі сияқты болып кетуімізге де бұл нұсқамайды. Біз орташыл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам қайсы жолды ұстанған болса, сол жолды ұстануымыз керек. Әрі бұл орташылдық жолы ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның және оның сахабаларының жолы. Және осы жолды ұстанбай, осы орташылдық жолда болу мүмкін емес. Сонымен қысқартып қайталайтын болсақ, ең бірінші біз осы кітапты 5 бөліктен тұрады дедік. Оның бірінші бөлігі бұл 4 мәселе Аср сүресінде келтірілген. Екінші мәселе ол, екінші бөлік ол 3 мәселе, яғни ол таухидтің 3 түрі. Және осы 3 мәселеде бірінші аса жоғары Аллаһты оның Раббылықтағы және оның есімдері мен сипаттарда жалғыз ету. Екіншісі оны құлшылық етуде оған жалғыз ету. Яғни оны құлшылық етуге лайықты жалғыз Құдай деп танып білу. Үшінші мәселе бұл мұсылман еместер мен қарым-қатынастағы орташылдық пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның және оның сахабаларының ұстанған жолы. Міне осы кітаптың екінші бөлігі, яғни 3 мәселе. Ал Аллаһ бұл туралы жақсырақ біледі.